Темекі бізге зиян тигізеді. Бұл ешқандай жаңалық емес. Оны ғалымдар ондаған жыл бұрын дәлелдеген. Бірақ оның зияны неде? Темекідегі заттар денемізге таралған кезде не болатынын және темекіден бас тарту ағзамызға қандай пайда әкелетінін көрейік. Адам түтінді ішке тартқан сайын ағзаға 5000-нан астам химиялық қоспа кіреді. Шайыр немесе смола деп аталатын қара жабысқақ зат тіс пен қызыл иекке тиіп, оның эмаліне зақым келтіріп, кариестің пайда болуына әкеледі. Уақыт өте келе түтін мұрындағы жүйке ұштарын зақымдайды және адам иіс сезімін жоғалтады. Түтін өкпе мен тыныс алу жолдарына түсіп, инфекцияның, бронхит және эмфизема секілді созылмалы аурулардың қаупін арттырады. Бұл оның ауа жолдарын таза ұстайтын кірпікшелерге зақым келтіру арқылы іске асырылады. Өкпе мен қан арасында оттегі мен көмір қышқыл газының алмасуын қамтамасыз ететін альвеолаларда түтінге толады. Көміртегі моноксиді деп аталатын улы газ альвеола арқылы қанға еніп, гемоглобинмен байланысады. Сөйтіп, ол оттегінің орнын басып алып, бүкіл ағзаға тарайды. Осы себептен темекі тарту оттегінің жетіспеушілігіне және тыныс алудың қысқаруына әкеледі. 10 секундтың ішінде никотин деген стимулятор қан ағымы арқылы миға түсіп, нейромедиаторлардың бөлінуіне әкеледі. Солардың ішінде бақыт гормоны деп аталатын эндорфиндер темекіге деген тәуелділікті тудырады. Никотин мен басқа заттардың кесірінен тамырлар тарылып, қан ағымы баяулап, тромбоциттердің жабысқақтығы өседі. Бұның бәрі инфаркт пен инсультті тудыратын тромболар немесе ұйыған қанның пайда болу мүмкіндігін арттырады. Темекідегі көптеген химиялық заттардың кесірінен ДНК мутацияға ұшырайды. Бұл қатерлі ісік себептерінің бірі. Сонымен қатар, мышьяк пен никель ДНК-ның қалпына келу процесін бұзады. Осылайша, ағзаның қатерлі ісікпен күресу қабілетін төмендетеді. Айта кетсек, Америкада қатерлі ісіктен болған өлімдердің 3-тен бірі темекі тартудан. Ол өкпеден басқа әртүрлі мүшелердің қатерлі ісік ауруын, көру қабілетінің нашарлауын және сүйектердің әлсіреуін тудыруы мүмкін. Сонымен қатар, ол әйелдердің бедеулігі мен еркектердің белсіздігіне әкеледі. Алайда темекіден бас тартқандардың денсаулығы дереу жақсарады. Соңғы темекі тартудан 20 минут өткен соң, жүрек соғу жиілігі мен қан қысымы біртіндеп қалыпқа келеді. 12 сағаттан кейін көміртегі оксидінің деңгейі тұрақтанады. Қан көбірек оттегі тасымалдайды. Бірақ тәулік өткенде инфаркт қаупі төмендей бастайды. Өйткені импульс пен қысым қалпына келеді. 2 күннен соң иіс пен дәмге жауап беретін жүйке ұштары жөнделеді. Шамамен 1 айдан кейін өкпенің жағдайы жақсарып, жөтел мен алқыну азаяды. Тыныс алу жолдары мен өкпедегі кірпікшелердің халі алғашқы ақпаларда жөнделе бастап, 9 айдан кейін толығымен қалпына келеді және инфекцияға төзімділікті арттырады. Темекі тастағаннан 1 жыл өткенде қан тамырларының қызметі жақсарып, жүрек ауруының қаупі 2 есе азаяды. 5 жылдан соң тромболардың пайда болуы мен инсульт қаупі күрт төмендейді. 10 жыл өткеннен кейін өкпенің қатерлі ісігінің даму ықтималдығы 50%-ға төмендейді. ДНК-ның қалпына келу мүмкіндігі өседі. 15 жылдан соң жүректің ишемиялық ауруының даму ықтималдығы темекі шекпейтін адаммен бірдей деңгейде болады. Бұның бәріне қол жеткізу оңай деп ешкім айта алмайды. Темекіден бас тарту никотинсіз ашылуға байланысты мазасыздық пен депрессияға келуі мүмкін. Бірақ бақытымызға орай, мұндай әсерлер уақытша ғана. Көбейіп жатқан құралдардың арқасында темекіні сағызбен, пластырь, таблеткалармен және спрейлермен алмастыру әдістері қолданылады. Олар мидағы никотин рецепторларын ынталандыру арқылы жұмыс істейді. Осылайша ломканың алдын алады. Кеңесшілер мен қолдау топтары, танымдық мінез-құлық терапиясы және қауіпті жаттығулар темекі шегушілерге бұл жаман әдеттен арылуға көмектеседі. Бұл жақсы жаңалық. Өйткені темекіден бас тарту сіздің денеңіздің сау болуына көмектеседі.